елімізде халықаралық көліп тасымалы қатан қадығыланатын болады бұл көлеңкелі айналымның жолын кесет. бүгін пленарлық отырыста мәжіліс депутаттары әзірлеген заң жобасы мақұлданды ұсынылған құжатта электрондық сәйкестендіргіш яғни навигациялық пломба түріндегі заманауи техникалық құралдарды пайдалану қарастырылған сол арқылы автокөлік тасымалын мемлекеттік бақылаудың жаңа тетіктері енгізіледі мәселен жаңа құжат тауарлардың барлық бағыты бойынша өткізілуін үздіксіз бақылауды межелі пункттерге дейін жеткізілуін қамтамасыз етеді ең бастысы бюджетке тиісті түзімдер мен баж толық көлемде төленетін болады депутаттар бүгін сондай ақ тмд аумағындағы автокөлік ұрлауға қарсы күрес және оларды қайтаруға қатысты келісімді өзгерту хаттамасын ратификациялау жобасын мақұлдады енді еуразиялық экономикалық одаққа мүше елдер ұрланған көліктердің бірыңғай базасын әзірлемек ішкі істер министрлігінің мәліметінше жылдан бері 220 машина жоғалған оның 30 пайызы ғана иесіне қайтарылған хаттаманың негізгі мақсаты ұрланған автокөлік иелерінің құқықтарын қорғау келісімді бекіту бірқатар мәселер шешеді өйткені сұрау салу нормалар дұрыс жұмыс істемеген осы кемшіліктерді жою үшін құжатқа жаңа нормалар енгізілді енді ереже бойынша сұрау салуды орындауға бір ай ғана уақыт беріледі сонымен қатар хаттамада кеден органдарымен ақпарат алмасу және бір жыл ішінде сұрау жоқ автокөлік қай жерде анықталса сол мемлекеттің меншігінде қалдыру мәселе қарастырылады